алейкум, құрметті көрермендер Асыларына телеарнасында жарты сағат бағдарламасы басталды бүгін бізде қонақта белгілі журналист жазушы сатирик қанағат әбілқайыр қанағат аға қош келдіңіз студиямызға рахметқош көңіл күйіңіз қалай аға да. көңіл күй жақсы ә, бәрекелді аға жақында ә, үшінші кітабыңыз шыққанын естіп қуанып жатырмыз құпия болмаса бұл не кітап не жинақ не туралы соны бір асыл арнаның көрермендері үшін бір кішігірім таныстыра өтсеңіз Ө, үшінші кітап қар. мемлекеттік тапсырыспен шықты дәстүр баспасынан аты тырнақшаның ішіндегі әңгіме енді өзім баяғыдан сатиралық жанр деп айтуға болады осы сатира саласында жазып жүрмін бірінші кітап та солай болған қаза сатира болған екінші кітап енді жартысы сатира жартысы жаңағы лирикалық әңгімелер болған мына үшінші кітапта да солай екі бөлімге бөлінді Кәзіргі қазіргі қоғамдағы айналадағы келеңсіздіктер енді сол сатирамен әзіл юмормен жазылды екінші бөлімі сол студенттік кездерде жазған әңгімелер бар кейін жазылған әңгімелер бар лирикалық mm -hmm. әңгімелер mm -hmm. 15 бес баспа табақпен осы міне алдың күні ғана жарыққа шықты құдай бұйырса енді міне бір екі күнде қолға да тиеді бәрекелді рахмет аға құтты болсын аға осы сіз ә, жазушысыз журналистсіз жаңағы серпер сыйлығының иегерісіз тележүргізушісіз сізді ә, сатирик деп таныстырғанымызға бір ренжіп қалған жоқсыз ба жоқ ол сатирик деген енді қайта маған бір ерекшелік сияқты болып тұрады өйткені кезінде мен осы ағаңдар бастаған оспанхан әубәкіров ол кезде кәдімгі бі қа, қалың бір ө, топ бар еді жаңағы ә. шон асмаханұлы үмбетбай ә. уайдин ғаббас қабышұлы деген сияқты ал қазір дәл қазір ө, сатира мүлде жазылмай қалды деп айтуға болады hmm. өйткені біздің алдымызда мысалы жаңағы көпен ағалар болды әмірбек Толымбек, әлімбек әімбекұлы кейінгіде мысалы тұрсынжан шапай ал дәл енді осы біздің қатарымызда біздің жас дәрежесінде ә, осы дәл сатира жанры проза бар поэзия hmm. бар бәрі жақсы жүріп келе жатыр кәдімгі топ болып кәдімгі жатыр жастар ал сатира саласы ақсап тұр сондықтан енді ә, сол жыртықты бүтіндеп жатқан сияқты сол жыртыққа бір керек болып жатқан сияқты өзімді ол сатира сатирик деп таныстырса ол керісінше маған жақсы әсер етеді сатириктерді сізді дейікші бір күлдіру қаншалықты қиын мен негізі өзім сондай бір салмақты адам емеспін әлгі ауызекі сәтті шыққан қалжың болсын немесе әлгі дос ортасында болсын енді өзім күлгенді жақсы көремін және өзім сол күлкіге әзіл қалжыңға жақынмын сондықтан енді бір мені күлдіру аса қиын шаруа емес енді. а, осы сатираның бір мақсаты қоғамдағы бір кемшіліктерді түрлі проблемалар дейміз бе бір мақтамен бауыздағандай етіп бір әшкерелеу ғой осы құпия болмаса енді сол қазір сіз не жазып жүрсіз сізді сатирик қаламгерді не алаңдатады ы негізенді негізі енді темірбек қожекеев ұстазымыз кезінде айтатын өзі күлкі күштілердің қаруы деп күлкі деген ең жақсы қару ғой мысалы жаңағы қоғамдағы кез келген келеңсіздікті кемшілікті адам бойындағы кемшілікті күлкімен жеткізу ол біріншіден шеберлік екіншіден ол жаңағы айналаны елең еткізудің бір құралы да мысалы мен енді көбіне неге алаңдаймын қазақтың тіліне алаңдаймын мысалы дәл осы өзім журналист болғаннан кейін журналистика саласын енді бір кісідей білем деп есептеймін қазір телерадиода мысалы газетте қазақтың тілі бұзылып кетті қазақтың тілі мүлде жаңағы баяғы өзінің несін жаңағы құмарын баяғы өзінің байлығын жоғалтып бір қасаң неге күйге айлалып кетті әсіресе мына осы тележурналистер радио сөзді қатты бұзып жатыр мысалы соны сынға алуға болады содан кейін дәл біздің мына мысалы күлкі театрлары мысалы именно осы сатира саласына юморға қатысты күлкі театрларының бәрінен жаңа құн кетті тілді бұзып отыр мысалы бара жатырған келе жатырған күтілуде деген сияқты бір сөздер пайда болды Mm -hmm. ал ертең сол өсіп келе жатқан жастарымыздың бәрі соны қарап отыр телевидение қазір жатыр ұрпақты mm -hmm. ал бұл қазақтың тілін құртады да қазақтың тіліне кәдімгі баяғы құнарлы әуезов сөйлеген абай сөйлеген тілдің жаңағы тамырына балта шабады осы осыны енді мен мүмкін болғанша қозғап жатырмын иә yeah. Құхы. сатираның осы сатира тақырыбын тәмамдап тастайықшы аға ә, сатираның бір міндеті жаңа айтқанымыздай сынау ғой ал өзіңіз сынға қалай қарайсыз бір қатты сыналған кезіңіз есіңізде ма енді адам бәрі сынды қабылдағысы келеді әуезов айтады ғой сын болсын сын шын болсын дейді ғой егер жаңа көкеге қонатын ә, жақсы сын болса ә, құба құп бірақ ә, енді сынды көтере аламын немесе сынды дұрыс түсінемін деген сияқты мынандай өтірік көлгірсе алмаймын бірақ жанашыр адамдар өзім сіңген адамдар айтса оны түсінуге болады Үху. ал енді өзім сондай бір жаңағы не өзіме сын көзбен өзім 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 қарай алмаймын тым немін жаңағы қалай деп айтуға болады өзім жақсы көремін сіздің алдыңызда ғана осы ақ креслода отырған ә, менің қонақтарымның бірі ыіы ә, дәурен қуат деген қазақтың белгілі жазушы журналисті ә, біздің буынның біздің поколениенің бір проблемасы ол жалқаулық дейді ол журналистикаға қатысты ол жалпы өмір жалпы жазушылық қаламгерлікке қатысты осыған келісесіз бе сіз ә, егер менің өз жеке басымды айтатын болсақ толық келісемін өте жалқау адаммын уақытында тұрмаймын уақытында жұмысқа бармаймын көп шаруаларымды ертеңге қалдырып қоямын мхм бірақ енді абай атамыз айтқандай өзі жалқаулық арсыздықтың бір сарасы несі, несі дейді ғой енді бір түрі ө, сол жағынан өзім жек көремін бірақ енді осы уақытқа дейін өзім тәрбиелей алмадым ал толқынға келетін болсақ шынымен ақ, біздің толқын жалқау өйткені кезінде біздің ағаларымыз отызға дейін қырыққа дейін ә, бітіріп тастаған шаруаларды біздің толқын әлі бітіре алған жоқ ә, мысалы дәл осы журналистік жүрна, сала менен жаңағы жазушылық ақындық саланы айтсақ ә, біздің жасымызға дейін жаңағы роман жазып тастаған қаншама шаруалар бітірген кезінде мысалы үлкен қызметтерде болған енді алаш орда енд бір толқын келді ғой оларды айтпай ақ қояйық ол ол, ол деңгейге одан кейін қазақ халқы қайтып көтерілген жоқ Үху. ал одан кейінгі толқынның өзі мысалы алпысыншы жылы келген ағаларымыз бар ғой бір қазақ әдебиетінің бір алтын ғасыры болды ғе. оны енді уақыт көрсетер бірақ ә, менің енді өз ойым біз әлі ол деңгейге жеткеміз жоқ ондай әлі ештеңе бергеніміз жоқ дәл осы мәселені сұрайын деп отыр едім жаңағы өзіңіз айтқандай ыыы алдыңғы буын алдыңғы толқын ағалар ол ақсақалдар қазақ әдебиетінің ақсақалдары қазіргі бір мағауиндер болсын кеше ғана өмірден өткен кекілбаевтар болсын бір қырық шамалас жастарында жаңағы көшелі көшелі романдар жазып кетті сіздердің буында қырықтың ар жақ бер жағында қазір осы қырыққа қаншалықты дайынсыздар қамал алуға әлде ішкі дайындықтарыңыз жетіспей жатыр ма бұның себебі неден енді мысалы жалпы сөйле жалпы сөйлеп құтылуға болады ы бірақ енді жалпы сөйлемей ақ қояйын енді әркім өзіне жауап береді ага. мысалы мен ондай үдеден шыға жоқ ө, және ө, мен журналистикаға әдебиетке ыыы ә, дәл сол кісілердей мысалы мағауин мұхтар мағауин ағамыздай мысалы қазіргі мысалы тұрсынжан шапай сияқты ағаларымыз сияқты адал болғам жоқ м ә, адал болғам жоқ ә, және мен оны енді былай орысша хобби дейді ғой хобби ретінде қараймын да ыы ә, мысалы ә, мұхтар мағауиннің мен деген кітабында айтады жаңағы қаламсапты қалай таңдайтынына дейін қандай қағазға жазатынына дейін жаңағы таңғы алтыда тұрып кем дегенде жиырма бет оқу ыыы ә, бәленбет жазу кәдімгі машық күнделікті тренировка жасау ы бұл кісілер әдебиетке адал келді ә, және адал болды Ө, сосын әдебиетті олар сүйді Құхы. енді біздің толқынның ішінде де бар шығар жаңағы әдебиетті мен өмірім деп таныған ыыы ә, бүкіл ғұмырымды осы әдебиетке арнаймын деген адамдар Құхы. ал енді мен өзім ыыы ә, мысалы қырыққа жаңа өзің айтқандай келеміз бірақ жаңағы әдебиетке деген адалдық жоқ ә, сосын бір жанкештілік жоқ ә, сосын бір сүбелі дүние жоқ әлі әзірге мысалы үш кітабым шықты деген аты болмаса ыыы ә, үшінші кітабымды бірінші кітабым мен екінші кітабымнан алып толтырған беттер бар мысалы ал жаңағы өзіміз айтып отырған мысалы оралхан бөкейлер ол кезде ыыы тіпті өмірден де өтіп кетті мысалы төлеген айбергеновтер бұл уақыттарда қырыққа жетпей ақ артында қаншама дүние қалды бүкіл халыққа қажетті жаңағы өзінің атын әйгілейтін арғы заманға алып баратын мысалы олар әдебиет жасады О, сондықтан енді мен ұят болса айтайын дайын емеспін қанағат аға осы ыыы ә, сіздерден бұрынғы жаңағы біз айтып отырған ақсақалдардың ыыы ә, шығармаларын біз парақтап отырсақ бір сол дәуірдің бір ыыі қалай айтсақ екен бір жүрек дүрсілін сезінгендей боласың ол бір ә, ыыы кімді айтса болады мысалға тынымбай нұрмағамбетовтың ата қонысын оқысаңыз бұл сол бір соғыстан кейінгі бір жылдар еске түседі болмаса жаңағы исабековтың қарғынын болмаса мағауиннің көк мұнарын оқысаңыз бір сол бір жылдардағы студенттік өмір еске түседі дегендей ал дәл қазір әдебиетте жүрген өзіңіз сияқты жазушы қаламгерлердің шығармаларын осыдан бір енді елу жылдан кейін оқитын буын оқып жатса бір осы дәуірді сезіне ала ма поэзияда кәдімгідей қозғалыс бар жақсы болсын жаман болсын жаңағы күрделі болсын жеңіл болсын ыыы кәдімгідей жұмыс жасалып жатыр жазып жатыр және поэзия деген өзі о осы топтана келеді де ал проза саласында өз былай баяу дамиды әлгі жазушылардың да өзінің айтатыны бар ғой қырықтан кейін жазушылар жаңа кемеліне келеді дегендей сондықтан енді мен дәл қазір ә, проза саласында дәл осы уақытты бейнелейтін немесе дәл осы уақытты кейінгіге көрсете алатын ә, проза бар деп айта алмаймын Ә, бұл біріншіден мен өз қатарларымды оқымағандықтан Үху. екіншіден ә, оның жаңағы аздығынан Үху. жоқ қой кәдімгі прозамен жазып айланысып, осы уақытты қазір беріп жүрген адам саусақ саусақпен санайтындай да ғана Үху. сондықтан енді біз сол алды алдыңғы толқынмен жаңағы өзіміз айтып отыған толқынмен алпысыншы жылдағы ағаларымызбен салыстырған кезде енді ә, енді аузымызды қу шөппен сүртпей ақ бірақ ондай проза қазір жоқ ондай толқын жоқ кәдімгі қалың ә, қаптап келе жатқан толқын жоқ сондықтан бұл жерінен енді тағы да ақсаймыз ау деймін ал бұның себебі неде бір әдебиетке жаңа өзіңіз айтқандай адалдықтың бір кәдімгі әдебиетке шын кіріспеудің ыыы машықтанудың кәдімгідей маманданудың бір жазу өнеріне дағдыланудың бір аздығының себебі неде енді бұның бір себебі деп қана айтайын енді қазіргі әлеуметтік жағдай шығар ә, мысалы қадағаңдардың кезінде мысалы қадыр мырзалиевтардың кезінде ә, енді аңызбен болса да біздің құлағымызға келіп жатты ә, жаңағындай жиырма табақ мысалы он бес баспа табақ кітаптың гонорары бір көліктің құнына тең болған ә, сол кездегі ақшамен салыстырғанда кәдімгі үш мың сом деген сияқты алып отырған әр кітапқа сосын әр жазған жаңағы газет журналдағы мақалаларына ә, соншама гонорар алып отырған ол кезде ақын жазушы деген қалықтың халықтың алақанында жүрген еркесі ақын жазушы болу деген мақтан болатын мысалы ол кезде ақын жазушыға барлық жағдай жасалатын ауыл елдерді аралап кезде кездесулер ұйымдастыратын кітаптары кем дегенде он мың баспатабақ а ә, он мың данамен жиырма мың шығып жататын қазір ыіы ә, ондай мүмкіндіктің бәрі мына заманға байланысты ақын жазушыдан алынып тасталды тіпті ақын жазушы деген ә, атақ абырой болудан қалды Үху. қазір бір мен өз қатарластарымды мақтан да тұтамын өйткені оған бұрынғыдай қаламақы берілмейді оған ондай жағдайлар жасалмайды бұрын шығармашылық үй деген болатын сол жерде жатып ыыы ә, кәдімгідей емделетін ә, жазуын жазатын қазір онда ешқандай мүмкіндік жоқ ақын болу да өзің үшін жазушы болу да өзің үшін ғым. сен қосымша жұмыс істеп жүріп мүмкін көлік жүргізіп жаңағы ы біреуді тасырсың немесе жаңа құрылысшы болып жүрерсің бірақ кешке жақын кеп, жаңағы ішіңе сыймай бара өзің үшін жазасың және енді оны мен міндет қылуды да керек емес деп есептеймін мысалы ө мен ақынмын мен жазушымын маған үй беріңдер маған жағдай жасаңдар деп шірену де керек емес та біздің қатарлардың кезінде көбі сөйтті жаңағындай талап етіп ммо өйтіп талап ету де керек емес мысалы құрылысшы болды ма ол өзі үшін құрылысшы болды ол құрылысшы болған үшін оған айлық төленеді оған үй берілмейді ғой сол сияқты ақын болдың ба жазушы болдың ба ол сенің өзің өзіңнің ішкі қалауың немесе ы қа, табиғаттың құдайдың берген сыйы бол оған жаңағы міндет етпе мен енді өзімнің жеке ойым аға осы қырық деп қалдық қой өзі бір сөз бар ғой жаңағы ыыы ә, елім маған не береді емес мен еліме жалпы мемлекетіме не беремін деп осы қырық жасыңызда ә, елге мемлекетке не бере алдым деп ойлайсыз тауға бұрғамыз жоқ бірақ ыыы ә, қолдан келген көмекті ә, туған ауылыма жасадым деп ойлаймын Ө, осы өзім мамандығым журналист болғаннан кейін журналистік мүмкіндіктерімді пайдаланып осы өздерің сияқты дос бауырлардан өтініп барлық жаңағы телеарналарды газет журналдарды өзімнің ауылыма апаруға мүмкіндік болды сөйтіп ө, газет журналдарға жариялау арқылы ауылымның жағдайын ө, соның және ауыл азаматтарының басын қостық соның арқасында ауылда сәл де болса оң өзгерістер болды Үхым. жаңағы мәдениет үйін мектепті балабақшаны аурухананы жаңағы күрделі жөндеулерден өткізді Үхым. ауылдың ішіне дейін жаңағы асфальт жол төселді міне құдай бұйырса биылдан бастап су қолға алынып жатыр ыыы жаңағы жасатып дегендей Үхым. ауыл халқы сәл болса былай еңсесін тіктеп -тік қалды мен енді оның бәрін жалғыз өзім жасадым демеймін қаншама ауылдың азаматтары болды Үху. тек соған бір ұйытқы болғаны ма ә, тоған туған ауылыма сәл де болса бір тырнақтай болса да жағдай جа, жасауға мүм, мүмкіндік болғанына енді қуанамын ал негізгі жасарымыз алда деп ойлаймын менд қаласа аға осы сіздің бір шынайы күлкіңізді не шақырады енді ойлаймын енді айналамдағы жігіттердің де енді маған пікірінен шынайы күлкім адалдықты шақыратын шығар өйткені оның артында ешқандай зілі болмайды оның артында ешқандай есебі болмайды ә, ақтарла ақтарыла күлесің ә, сосын айналаңа сенесің жаңағы ол тек пен жаңа, шынайылық деп есептеймін өзім сағыныш дегенде сіздің есіңізге ең бірінші не түседі сағыныш дегенде енді алдымда жетпісінші жылғы ағам бар еді отыз жасында суға кетіп қайтыс болды сағыныш дегенде сол ағам есіме түсе береді өйткені бала күнімнен мен қатты жақсы көрді және мен оны қатты жақсы көрдім осы бір бауырындай емес баласындай алып жүрді мені табаныма шеге кірген кез мектепте кәдімгі туалетке де жаңағы дәретханаға өзі арқалап апарып қайтып арқалап үйге алып келетін сағыныш десе болды немесе бір кәдімгі жалғызсыраған сәттің бәрінде сол бауырым есіме түседі енді басқа сағыныш енді балалыққа сағыныш енді көп қой ол бір есейіп ақыл тоқтатқаныңызды бір ең бірінші бір шынайы қашан сезіндіңіз сол күн шығар ағам дүниеден өткен күн шығар ыыы ә, телевидениеде жұмыс істейтінмін досымвн телефонға қоңырау шалып шақырды үйге бардым ыыы ә, суға кетіп қалыпты деді сон судың жағасында жаңа халық жиналып іздеп үз, үз, жатыр екен алдында сенген жоқ бірақ ертесі барлық жауапкершілікті өзінен өзі жаңағы басқа ағаларымды да ескермей әкемді де ескермей басқа адамдарды да ескермей барлық жауапкершілікті өз мойныма алып алдым ыыы іздету адамдарды басқару ары бері ұйымдастыру деген сияқты сол кезде сол кезде өзімнің күрт есейіп кеткенімді байқа, байқадым ы тағы бір себебі кейін жұмабай шаштайұлы деген ағамыз бар жазушы ағамыз өзімізге бір жақын көретін сол кісімен де бір арада сәл уақыттан кейін әңгімелесіп отқанда ай ә, бауырым қатты есейіп деп айтты оған дейін мен ө, жасым қаншаға келсе де еркелеп ортада да еркелеп отбасында да еркелеп үйдің кенжесімін өзім сөйтіп жүргім. ағам қалай өмірден өтті сүйегін үш күн іздедік сол үш күнде мен кәдімгідей бір он жасқа есейіп кеткендей болдым аға неден қорқасыз сіз? мен жалғыздықтан қорқамын және жалғыз қалмауға тырысамын мүмкін болғанша құрығанда әйтеуір бір адам тауып сомен сонымен отырамын Ә, неге екенін жалғыздықтан қатты қорқамын неге қарап қуанасыз енді сәл не болатын шығар енді былай көлгірсу сияқты болып көрінетін шығар мен кәдімгі бар қазақтың тәуелсіздік алғанына қазақтың осы кәдімгі өскеніне қазақтың осы дәрежеде әйтеуір дамып келе жатқанына қуанамын қандай өкінішіңіз бар нақты негізгі өз жеке басымдағы өкініш уақытымды босқа өткізіп алған мысалы жаңа міне қырыққа таяқ қалдық дедік қой сол аралықта өз мүмкіндігіммен кейде екшеймін оңаша отырған кезде әлгі ар соты деген сияқты болады ғой и сондайда осы уақытқа дейін қаншама нәрсе жазып тастауға болатын еді немесе осы уақытқа дейін мынанша дүние бітіруге болатын еді деген Ө, жеке бастың өкініштері өте көп қандай арманыңыз бар аға арманым жаңа айттым ғой бір анадай жасанды сөз сияқты болып көрінер шын мағынасында арманым бір легімен кезінде келді алаш орда азаматтары кәдімгідей бір құдай бере саған бір кесек тұлғалар бір ғана уақытта келді бұны жаңа өкінішке де жатқызуға болатын шығар және сол бір ғана уақытта қаншама шара атқарды олар халық үшін және сол ғұмырлары қысқа кетіп қалды тура сондай толқын келсе деп армандаймын мысалы тәуелсіздік бізге көп нәрсе сыйлады ғой енді бір сыйы сол болса деп ойлаймын тура сол алаш ардагерлері сияқты бір шоғырды қазір төге салса өйткені қазақ қоғамы қазақ болуға шөлдеп тұрды оларға осындай бір арда азаматтар керек кәдімгі жанынан жа, жаңағы арын биік қоятын халқын биік бей, қоятын және халық үшін құрбандыққа бара алатын ә, кез келген салада жаңағы адал болатын mm -hmm. мысалы сол алаш арыстары әрқайсысы өз саласында адал болды біреусі психологияны жазды біреу педагогиканы жазды темір жолды біреу билікті біреуі бұрыс... кәдімгі қазақ жасады деген сияқты сол енді менің арманым солар қайта оралса деген рахмет аға осылай уақыт бөліп біздің студиямызға келгеніңізге алғыс айтамыз ісіңізге табыс тілейміз өміріңізге береке тілейміз рахмет сізге көп рахмет құрметті көрермендер бізге бөлінген уақыт осымен өз мәресіне жетті естеріңізге сала кетейік бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған белгілі журналист жазушы сатирик қанағат әбілқайыр ал біздің сұхбатымыздың ықшамдалған жазбаша нұсқасын республикалық жас қазақ ұлттық апталық газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз аман сау болыңыздар